дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирустың ұлыбританиядан шыққан штаммын зертте өсін бастады нәтижені жариялауға бірнеше күн немесе апта кетуі мүмкін бұл туралы халықаралық бірлестік басшылары мәлімдеді әзірге жаңа мутацияның ауруды асқындыратын әсері бары дәлденген жоқ бірінші кезекте штамның таралу қарқыны зерттелмек соңғы айларда коронавирустың бірнеше мутациясы табылды бірақ кейбірінің қауіпсіз екені анықталды жаңа штамдардың таралуына қатысты жағдай бақылаудан шықты деп айта алмаймыз бірақ босаңсуға болмайды испания үкіметі осы штам шыққан Британия мен шектесетін гибралтар суындағы шегараны жауып қатынас құралының барлық түріне тыйым салатынын мәлімдеді тек біріккен корольдікте жүрген испан азаматтарына ел аумағына кіруге рұқсат етіледі айта гибралтарда жаңа штамды жұқтырған испандық анықталған болатын